ол жақсы. Үйленетін кез емес. Кез емес, иә. Қайырлысы болған сияқты не болды. Жарайды, енді боламыз. Тағдыр жазса, онда бәрібір түбінде жолығасыңдар. Көре жатайық. Ал енді қазір ана бос орындықтың жауабы берілу керек деп ойлаймын. Иә. Жаңа ма, ескі ме, сәния ма? Негізі Шақмырза бір ескі қатысушылардан біреу шығар деп ойлаймын негізінде. Жоқ, негізі мен ойымша жаңа ешкім білмейтін андай бұрынғы қатысуда болмаған ешкімге байланысы жоқ бір жаңа парақтан басталатын бір қатысушы келсе күшті болатын сияқты ше. А мен ойлап отырмын кеше Шақмырза, негізі әбден лайықты қыз еді менің көзқарасым бойынша. Ақбота кеше Самғаттың үміткері. Сол қыз шығар деп ойлап отырмын. А неге Сәния деп ойламайсың? Сәния келсе жақсы болады десең. Сәния Жоламан енді өзінің орнын ұсынды ғой, енді Жоламан кеткен жағдайда келсе оған сенем. Мырза, жаңа сіз айтып жатырсыз ғой, неге Сәния деп ойламайсыз? Енді ойламаймыз, мен де ойламаймын мысалға Санияның келгені, құптамаймын да. Кеткен адам кетті, қайтып келудің мәнісі жоқ деп ойлаймын. Неге адамға осы екінші мүмкіншілікті беруге қарсысыңдар? Кез келген адам мүмкіншілікке лайықты ғой. Жоқ, Жоламан бұл жерде... Сен қалды ғой, маған не үшін қарап отырсың? Жоқ, онда бүйтіп айтайықшы. Жоқ, бір Сәния жазықсыздан жазы кеткен жоқ қой. Бір құралайды қу жүргенде болмаса, істеді, мойындады, болды, бірінші мойындады, кетті. Ол екінші мүмкіндік дейтін емес, онда бәрін шығарып жақта, қайттан бәрі екінші мүмкіндік сұрап келсін. Орын алып тұр ғой, Али. Ол істеген нәрсені басқа қатысушылар да істеді. Енді айтып тұр ғой, енді неге оның барлығына қатысты болмады? Өзі шығады шығар, енді уақытысында барлығы. Мына жер проходной двор емес қой, кіріп шығып жүретін. Сол себепті достойный адам келсін деп ойлаймын осы орынға. Жарайды, сонымен қандай фактілер бар? Бос орындық бар. Жаңа қатысушыларды аламыз деген уәдеміз бар. Сонымен қатар орнымды босатып беремін сен келсең деген Жоламанның шақыртуы бар. Қазір ортаға кім келді екен? Бірге қарсы алайық. Келіңіз. Сәния, өзің байқағандай біреу қуанып жатыр, біреу неге деп жатыр, біреу мұңайып жатыр. Иә. Кешегі... Саламатсыздар ма, қалайсыздар кішкене. Екі кім болса да қатты қобалжып, уже бөтен су болып тұр ма, не болып тұр, түсінбей тұрмын өзім. Қош келдің, Сәния. Тұра тұрыңдар, қош келдің емес, бұл әлі талқылау. Кешегі Жоламанның ұсынысы. Шақмырза, мен айта кетейінші. Менің ұсынысым болды. Мен өте қуаныштымын Санияның қайтып оралғанына. Кез келген адам екінші мүмкіншілікке лайықты. Ол өкінді, мойындады қатесін. Бірақ мойындамаған адамдар да отыр ғой мына жерде. Yeah. Соны Сәния айтып кетші, қалай болады екен сол? Жазаңды алдың, қалай үлгі болшы осы кісілерге? Лай ғой, иә, кешегі эфирді көрдім, Жоламанның сөздерін естідім, енді оған қазір бөлек тоқтаған кетерміз, енді үлгі болшы дегенде ешкімге үлгі болу үшін істеген жоқ, мен ол нәрсені ішімде не сездім, соны айттым. И солай болды, иә, өз жазамды алдым, өзімнің қателіктерімді түсіндім. Иә, андай ғой, мен үшін ана жігіт қана, жігіттің ғана екі сөйлегені өлген емес, қыздар үшін де солай деп ойлаймын, қыздың да екі сөйлегені өлгені өз сөзімде тұрдым. Иә, Шақмырза. Мен енді өз басым қуанып отырмын біріншіден, соны айта кетейін. Екіншіден Санияны көріп отырмыз бүгін, иә, өзгергеніңді байқаған сияқтымын ба? Жарқырап, енді алдында, енді қазір жобаға қатысушы болып келсең, бәлкім сол өткен жағы... Жоламан кетеді. Жоламан кетеді дейсіз бе? Жоламан бірақ сөз берді Шақмырза. Мен оның, иә, сөзінде тұрасың ғой Жоламан. Иә, сөзімді аяқта кетейін, сонымен Сәния сол өзгеріп бір күшті болып келгеніне мен соны дәлелдеп бересің ба маған, соны айтшы. Иә, рахмет, қалай дәлелдейін деп. Енді өздеріңіз көре жатарсыздар ғой, мен оны ешнәрсені дәлелдеуге тырыспаймын.
Сонымен қатысушылар, Жоламанның райынан қайтарып, қой сен іштеңе бүлдірген жоқсың, орныңда қала бер, сен неге орныңды босатып Саняға беруін керексің деген пікірлерді айтуға болады. Кеткен кеп тұрма, онда кете бер, онда Саня қош келдің десеңдер де болады. Саня, қош келдің, қуанып тұрмын сен келгеніңе. Просто мына жерде отқан 2-3 қатысушының түрі ақ кеткен сияқты. Диана, Амина, Құралай. Сосын Жоламан бірақ айтылды, сөз кетті уже, атылып қойды ғой уже. Мен сөзінде тұрады деп үміттенем. Дұрыс айттың, Саня, ер жігіттің екі сөйлеген өлгені, мен сөзімде тұрам, ол сөзімнен қайтпайды. Иә, бірақ Шақмырза, мынандай нәрсе бар. Иә, иә. Жоламан сөз берді ғой. Иә, онымен келісемін. Ол кетуде, иә, кетуде кетіп қалды мүмкін қазір, бірақ Жоламанды бір жағынан мен қимай тұрмын. Шын. Жоламанды қимай тұрмын. Өйткені Жоламанның орнына қазір осы жерде екі қызымыз бар ғой біздің. Әбден сүйкімі қашқан қатысушылардың арасында оны өздері де біледі. Қатысушылар да оны мойындайды шыны керек. Сол екі қыздың біреуі кетсе, өте әділетті болады деп ойлаймын. Шақкер мырза, мен де айтсам бола ма? Менде де андай бір түрлі сезім болып тұр ғой, қазір Жоламан айтты деп жетіп келіп алған сияқты болып. Мен де қаламас едім Жоламан мен үшін кеткенін, ол нәрсе мен де басымнан өтті, өте ыңғайсыз ғой. Тем более Жоламан, рахмет кеш айтып атсың ғой, осы орынға Саня лайықты, бақытты болуға лайықты деген сияқты. Сен де осы бақытқа лайықтысың. Сондықтан маған да ыңғайсыз болар еді, десе мен Жоламанның орнына отырып алсам. Бірақ қыздар босатпаймыз деді ғой орынды. Шақмырза, мен айтып кетейін. Шақмырза, мен айта кетейін, мына жерде Жоламанның кеткенін қаламаймын деп, бірақ жетіп келдім, айтамын да жаным ау. Сыртта жігіт жетеді, кіммен сөйлесең, кіммен ішем, кіммен машинада отырам, білгеніңді істейсің, рахат емес па? Қайттан не үшін келдің, қайттан жаным, қайттан позорол үшін келдің. Я, рахмет, бір аптаның ішінде кәдімгі кардинально 180 градусқа өзгеріп кеттің ба? Былай ғой, Құралай, рахмет көп көп айтып атсың ғой, сыртта қалаған істейсің, білгенін істейсің деп, онда неге сен де сыртта жүрген жоқсың? Солай қалаған істегің келсе. Мен мына жерде отырмын, адал келіп, адал кетіп жатырмын. Былай ғой, алдында кеткен кезде енді рахмет көп көп қатысушылар қалсын деген сияқты дауыс беріп жатыр ғой. Сол кезде Құралайдың неліктен қатты қарсы шыққанын мен мүлдем түсінген жоқпын. Былай жеке өмірге келген кезде Саня, Саня деген сияқты жақсы жақсы андай сөйлейді да, и эфирге кіреміз. Білмеймін Құралай неге. Айтшы, мен айтайын, Саня. Мен айта салайын, сөйлеп жатырмын. Мен сөйлеп жатырмын. И айтасың ғой, былай да. Мен түсінбей жатырмын, ойландым, бүйтіп бәлкім мен Құралайға бір нәрсе істеп қойдым ба, не қателік кетсе екен менен деген сияқты ойланып, вроде бәрі нормально. Айтшы, мен сен не үшін ренжітіп қойдым? Мен де біліп жүрген түсінейін, неліктен былай қатты қасарысып алатындай. Аха, жаңа айтып жатырсың, біріншіден сыртта жүрген кезде былай, іште былай деп жатырсың, мына жерде сенің айтатын орын емес, керісінше менің айтатын орным деп айтайын. Неге? Себебі іште активный болып, аузыңа келгенді оттап сыртқа келген кезде қай бір қыздан сұрашы, бүйтсем бола ма? Былай бола ма? Мен ба, сен ба? Мен түсінген жоқпын, Саня. Сол себепті сен жаңа айтып жатырсың, не үшін мені жының келеді деп ше? Потому что сен пасық адамсың, который жаңа жұртты алдап, жұрттың алдында өтірік мүләйімісіп, қойшы емес, мен айтып жатырмын, сұрақ қойды ғой маған, не үшін мені ұнатпайсың деп. Мен саған жауабым, сен просто студияға келген кезде ойнатасың, сыртқа келген кезде өз бейнеңді көрсетесің да, ал мен сыртта қалай, іште сондаймын. Сол себепті мен сені адами тұрғыда сыйламағандықтан, мен сенің шыққаныңды қаладым және қайтып келгеніңді қаламағанмен. Енді Жоламан өз орнын беріп жатыр, мен не істеймін? Просто мен қаламадым, болды. Жоқ, Шақмырза жаңа айтып жатыр ғой, Құралай, не үшін сыртта жүре бермедің, жігіттермен танысып көп қой деп. Мына іште отырып та талай жоба шартын бұзып жүрген адам көппіз ғой енді. Солардың біреуіміз кетіп, лучше Саня соның орнына отырсын. Жоламан тоже кеткенін қаламаймын. Айтқым келеді, Шақмырза, сіз осы бір болайықтың әкесі ретінде, Камила ханым, сіз бір болайықтың анасы ретінде, осы шаңырақтың астында кез келген осы жерде отырған қыз балаларға қамқор болғандарыңыз өте дұрыс деп ойлаймын. Қыз балаларға ол өте ауыр, ал сіздің көз алдарыңызда жүрсе, оларды сіз жөндеп, жаңа дүзу жолға салып отырасыздар. Ал мен ер бала ретінде орынды сол үшін беріп отырмын, Саня, сіздердің көздеріңізді алдарыңызда қателік жасаса да. Сонда бізге жаны ашымай ма? Жоқ, бұл жаны аш... Сонда бізге жаның ашымай. Сіздердің рұқсаттарыңызбен енді. Жоламанның, мен айта кетейінші осы жерде, Жоламанның жаны ашығандықтан емес, үміткерді қарқ қылған жоқсың ғой сен. Мына жерде қаншама үміткер келді де, кездесудің өзін дұрыс жасай алмадың, саған келген үміткерді тілек алған еді. Сол үшін мен Саняға жаным ашығандықтан деп, олай өзіңді жақсы адам қылып көрсетпей ақ қойшы. Жоқ, тілектен кейінде содан кейін ұмытылған жігіттер пайда болғанын естіп жатырмыз ғой. Жоқ, Жоламан сенің орныңды босатқың келіп тұр екен, неге именно Саняға? Басқа мұқтаж жандар өте көп қой. Саня мысалға мен айта алмаймын 100% мұқтаж жан деп. Жоқ, оны қыздар, Саня келеді. Айта салайын, мен айта салайын, келіп жатыр, не болды сонша қайта қайта. Жоқ, алдында ғана барлықтарың дауыс беріңдер ғой.
осы жерде Құралай ғана дауыс бермеді, қалғандары мен барлықтарын дауыс беріңдер, Сания қалсын қалсын, білей сол моментте ғана жандарын ашты ма деген сияқты әңгіме тұрды. И келді бопты, Жоламан жігіт ретінде айтып отыр, орнымды берейін деп. Сания отырса да, Сания да өз уақытын табуға лайықты қыз ғой. Yeah. Алдынан барлықта мен не істеп отқаным, бәрі бірге дауыс беріп алды, жоқ Сания қалшы, сен кетпеуің керек деп. Одан кейін де бір екі күн қайғырып жүрді, ал қазір келіп отырады, қайтан барлықтары сен бүйтіп жүруіңе болады ғой деп бетіне шауып отыр да. Иә, yeah, рахмет. Мақпалға жауап бере салайыншы. Мақпал айтып отыр ғой, Сания 100% мұқтаж жан емес деп. Бұл жерде отырған қатысушылардың бәрі әдемі, бәрінің түрі бар, бойы бар, ақыл бар. Ешкім 100% мұқтаж жан емес қой бұл жерде отырған қатысушылардың бәрі. Осы мен Санияға айтқым келіп тұр. Че там, Саня, орның сағынып қалдың ба? Жетіп келіпсің ғой. Бір хотя бы бір апта, хотя бы бір тәулік өткен жоқ. Орныңды сағынып қалдың ба? Жетіп келіпсің ғой. Былай ғой, мен Аминаның былай атылып отқан себебін түсініп отқан жоқпын. Андай сылап сөйленген, сылап сөйлеу керек негізі да. Жоқ, ал былай ғой, отырған қыздардың бірі едің да, орнымды босатып беремін, кетемін деп. Сол кеткеніңде неге арттан қайтып келдің? 2006 Амина, мен сенен сұрай кетейінші. Мен саған айтып отқан жоқ, мен Санияға сұрақ қойып жатырмын. Сен орын айта кетейінші. Ей, Санияға сұрақ қойды, я шынымен де осы қызды сен қалдырдың. Иә. Анандай ғой, анандай, иә, жақсылықты жасаған кезде түсінетін адамдар болады, и түсінбейтін адамдар да болады да. Оның түсінбегенін ішінде біз ренжімейміз, себебі оның санасы жеткені сол. И айтқым келеді, енді алдында мен барынша Аминаны мен орныма қалсын деген сияқты қалдырып кетіп, барынша Аминаны іштей мен ақтап алуға тырыстым да, ол 18 жаста қыз қателік жасап жатыр. И осы жақта қателіктерін Шақкері мырзалар, Камила ханым бар, түзетеді, жақсы қыз болады деген сайын, бірақ мен жақсы болып жатқан Аминаны көріп жатқан жоқпын. Керісінше керкетіп жатсың. Амина, айтқым келеді. Я осы орынды алып қалуға барынша тырысып жатсың ғой. Егер мен түсінем, осы орын саған жақсы жағынан әсер етіп, жақсы жағынан пайдаланып жатсаң, сен осы орынға таласып, аузыңа келгеннің бәрін айтып, керісінше өзіңнің тек андай қатты айтқым кеп тұрған жоқ, жаман жағынан ғана керісінше абыройыңды төгіп жатсың. Сондықтан бұлай төгіп бұл орынға таласа бергенше үндемей абыройыңды сыртта төккенің дұрыс сияқты. Мен айта кетейін. Абыройлар кімнің абыройы деп ойлайсың? Осы жерде айтып жатырсың ғой, иә, мен саған жақсылық жасадым деп, бүйтіп маған сенің жасаған бір тиын ғана керек емес жақсылығың маған. Шақмырза, мен айта кетейін. Бірақ керек болып қалдың ғой. Иә, қалғанда мен ол қыздың жоқ, керек болып қалғанда өз сөзінен, яғни өзінің аузынан тістеп алынған сөз ғой. Енді соның жақсылығы ғой. Қабылдадың ғой. Жоқ, енді хотя бы бір апта өтпей жетіп келгенін айтамын да, бір хотя бы тәулік өткенде не үшін жетіп келдің? Аминаның былай айтып тұрғаны шығар, Сәния нақты Амина қалсын, мен кете берейін деген жоқ, дауыс бермей тұрып, алдын ала если что, қыздардың орнына мен кете берейін деген сияқты сөз айтты ғой. Иә, елдің бір көзқарасын өзіне оңтайландырып алу үшін айтты ма деп тұр. Солай ғой, менің түсінгенім бойынша. Нақты маған емес оның жақсылығының. Бірақ маған сенің жақсылығың керек емес деген адам жоқ, керек емес, өзім ақ кетемін деп айтатын еді. Шақмырза, деп айтатын еді ол арасында. Мен айта кетейін дедім, Жоламанға не үшін сонша жомарт болып отқан? Жоламанға айта кететін, негізі бұл жерден Жоламан кеткені дұрыс емес, Нұрболаттың кеткені дұрыс, Санияның келгенін қаладың ғой, енді орныңды босатып беруге дайындалмайсың ба енді? Орныңды босатып бергенің сенің дұрыс шығар. Диана, Амина, сендер өздеріңді бір тараптан ойлап көріңдерші. Потом Амина, қойшы, пожалуйста, ана маңдайыңды жұлдызды өкшеммен сүртіп аламын. Кішкене түсші аспанға, айналайын. Жоқше, бірақ қызық шеңдеге. Екеуіңді ойлап көріңдерші, жарайды, өздерің жайлы. Жақсы, тыңдаңдаршы енді. Біздің пікірімізді ұнатпайды екенсіңдер, сендер орынды босат дегенге қарсы болады екенсіңдер. Өз өздеріңе айтыңдаршы, өздерің лайықтысыңдар ма сол жерге отыруға? Диана, сен лайықтысың ба, айтшы? Нұрболат лайықты? Жоқ, сен келемін. Енді сендерден сараңдықтың сасық еш шығып тұрғасын, енді жомарттық көрсетпейін істейді. Жомарттық көрсету жаман ба сендерше? Бедірейіп отқаннан, көкпеттеніп отқаннан, былайша айтты, бүйтіп кесіп ал деп отқаннан жомарттық көрсеткен әлдеқайда жақсы емес па? Иә, дұрыс айтасыздар. Негізі мен де Санияның келгеніне өте қатты қуаныштымын. Мен сөйлеп жатырмын. Санияның келгеніне өте қатты қуаныштымын. Осы жерде екі қыз өз қателіктерін әлі күнге дейін түсінуі, түсінгенде жоқ, түсінуі де ықтималдығы өте аз болып тұр. Бұл жерде жақсы тұлға болып қалыптасып кетеді дегеніне күмәнім бар. Және де сыйға сый, сұраға бал деп айтады ғой. Сыраға бал жасап отқан Аминаның түрін көріп тұрған жоқпыз. Шақкер мырза, кеше осы жерде құрбысы кетіп қалған кезде өзінше мысық болып қалған қызымыз енді оянып қалыпты ғой, иә?
сен айтып отыр. Алдындағына Зарина естімей қалды. Осы жерде отырған еді, жақсы бір кейіптің рөлін сомдап, өзінше ақылды қыздардың бірі болып, ал енді құрбысы келіп, мына жерде кәдімгідей тілі шығайын депті ғой бұл қыздың. Жоқ, мен мен айта кетейін осы жерде. Мен айта салайыншы, я менен кейін сөйлесіңдер. Бұндай ақылы аз, санасы таяз адамдармен сөз таластырғым келмейді. Жоқ, негізінде. Мен айта кетейінші осы жерде өтініш. Негізі, Саня келгеніңе өте қуаныштымын, сиыр сипағанды білмейді дейді ғой, сол себепті малдың терісін жамылған адамдар димба, ондайларға жақсылық жасап керек емес. Және де мына жақта сіздер айтып жатсыңдар ғой, бұл орынға мен лайықтымын, мен лайықтымын деп алдында да айтқан болатын, бұл орынға лайықты болмайды, мұқтаж болады. Бір таққа таласып жатқан адам сияқты, тақтың үстінде отырған секілді, неге олай айтасыңдар? Және жақсылық жасап керек емес негізі бұндай адамдарға. Иә, мен де айта салсам бола ма? Былай ғой, Амина, Диана, мен сендерді өте жақсы түсініп тұрмын, қаттандай. Айтқым да келіп тұрған жоқ, бәрі айтып атыр, білмеймін бір. Айтады ғой, дуалға айттың не, адамға айттың не деген сияқтышы. Қанша күннен бері айтып атыр, еш нәрсе өтпейді сендерге. И бұндай жағдай менің де басымнан өткен андай ғой. Жаманды жаман деген сайын кері кетеді деген сияқтышы. Сондайды ұстанып атқан сияқтысыңдар да. Жарайды, сен мен жаман деп атыр екенсің, мен саған онда мен саған көрсетейін деген сияқты. Шындап келген кезде кішкене болсын, адамдық ниеттерің бар, вроде жақсы қысыңдар ғой. Сондықтан тым қатты олай өздеріңді олай көрсете бермеңдерші, өтініш. Мен айтып отыр ғой, Аминаға жауап бергім келіп отыр. Білмеймін, негізі эфирден кеткеннен кейін Амина маған жағдайым сұрап жазған болатындай, енді не болды, келіп алсын ғой деген сияқты, неге үйтіп қайтадан бетке шауып отқан түсініп отқан жоқпын. И мен осы уақытқа дейін айтып жатсыз ғой, Камила ханым, андай негізі мен расымен де Аминаның да қалғанын қалаған болатынмын, сол себеп кеттім. Себебі мен Аминаға, Аминамен қатарлас менің туған сіңілім бар, сондықтан барынша мен оған сіңілім ретінде қарадым да. Бірақ мен Аминаға қарап отырып айтқым келеді, сен өзіңнің жасыңа мүлдем сай келмейсің. И мен Аллаға сансыз шүкір келгенде менің сіңілім дәл сендей болмаған үшін. Амина да сенің сіңілің бола алмайды, себебі Амина тырнағына да татымайды. Жарайды ма? Сонда айтып айтпай қой, және де бүйтіп айта кетейінші. Қазір енді сен келіп алып, біздің мына жерге келіп алып, осында не дедің, надан дедің ба, не деп айттың өзі? Сен де өмірде мүлдем басқасың ғой, Сәния. Сен эфирге келіп алып осы сөздің бәрін айтып жатсың, өмірде бірде біледі үйтіп айтқан жоқсың ғой сен бізге келіп, дұрыс па? Өмірде сен бірде біледі бетімізге келіп үйтіп айтып, осындайсыңдар деп бір кейін үндемей жүрдің сен өмірде ол кезде. Ал эфирге келіп, білмеймін қаяқтан дух жұтып алатынды, келіп өзің айтып отырсың. Жоқ, бұл қыз жасарын жасайды екен да, и артынан осы жерде жылап, өзі 200-і болады екен. Жасарыңды жасайсың, бәрін қателесесің, бірақ ең артынан келген кезде жылап сықтап, оның бәрін жуып шайып алады екенсің. Ал біз осы жерде егер де қателесетін болсақ, өзіміздің жасайтынымызды жасасақ, сонда қалай анда айтып тұрсың ғой, типа 200-і деп. На самом деле оның барлығын біліп тұрмыз да, бірақ сен сияқты бүйтіп халқым менен өсіп шадасып қалдым, халқым деп жақсы кейіпте көрсетіп жоқсыз да. Абырой қылып көрсетіп тұрсың ба? Мен айтшы маған, пожалуйста. Сонда абыройдың несі жоқ, мән мағынасы жоқ. Сонда сен қателік жасап оңбаған ұялып отырсың, ал біз 200-де емеспіз, біз қателік жасап ұялмаймыз деген сияқты. Кешірім де сұрамаймыз. Қателік жасадық па? Біз қателесеміз ары қарай да осы жолды таңдағаннан кейін деп отырсың ба сонда? Жоқ. Біз қателігімізді былай жылап сықтау емес, керісінше басқа жағынан түсініп жатырмыз. Себебі бізді халқымыз сүйеді. Халқым мені сүйеді дейді сонымен. Сәния, саған бір сұрақ бар. Мысалы, сен кеттің, ертесі күні мына осы сөздер айтылып бастады. Өзі жоқ, өзінен көрсін, өзі айтты, өзі де жаман қыз еді деп. Үйде отырып бір өкінген, ашынған кезім болды ма? Мен кімге қалдырдым ана орынды? Мен неге кеттім жалпы? Кім отыр ана менің орнымда деп өкінген кезім болды ма? Жауабын жарнамадан кейін берсін. Сәния келді. Сонда өз орныңды Аминаға беріп, Жоламанның орнын баспақшысың. Шақкер мырза, олай істегім де келіп тұрған жоқ. Бірінші Жоламанға біраз сұрақтарым бар еді. Жоламанға кішкене сұрақтарым бар еді. Я кешегі эфирді көрдім, Жоламаннан ондай нәрсе күтпедім мен де. И эфирден кейін Жоламан маған инстаграмын жазған болатын еді. Сәния, мен ұсынысымды қабылдашы, бір нәрсе деген сияқты. Түсінем егер ол шынайы ниетімен орынды бергісі келіп тұрған болса, бірақ мен оның ниетін кішкене басқашалау ма деген сияқты. Мен сыртта шаруаларым бар еді, маған срочно кету керек болып жатыр, сондықтан менің өтінішімді қабыл алшы деген болатын.
И Жоламан сенің нақты маған берудегі орныңды, ниетіңді сұрасам бола ма? Ой, мынау да жақсы түсіндің. Мынау да ана кейіпіне түсіп кеттің ғой сен. Осы жаңа енді мақтайын деп отырсың. Жоқ, енді мен білгім келіп жатыр. Жоқ, білгенін не пайда келіп тұрсың ғой сен ортаға бәрібір. Отырасың болды. Бір түймедей түйеде етесіңдер да, бір жап жақсы етсің. Жоқ, мен бағана айттым ғой, қыз баласы жырақта жүрсе ақымақтық көп жасайды. Сендердің алдарыңда ақымақтық жасаса, сендер түзу жолға салып отырыңдар. Жоқ, Жоламан, сен түсінбей тұрсың ғой. Өзі сен сөзіңді қабылдап келіп тұр ғой өзі. Өзі отыра қойшыш, неге сұрақ қойып отырсың оған? Шын ниетімен ба, не өтірік ниетімен ба десе де. Мен де шын ниетіммен айтайын дедім ғой. Жоқ. Ал өтірік ниетпен беріп тұр екен, сөйтіп айтса, сен кетіп қаласың ба? Жоқ, Шақ мырза. Сұрақты қойып кете қойын деген ғой. Негізі байқамай ма ешкім? Мына жер бос орын бар жалпы ешкім. Бос сабы. Шын мен де жақсылықты сен білмей отырсың мына жерде. Саған орнымды берейін, кетем деп айтып отыр да. Сен соны шын ниетпен ба, өтірік па деп соны білгің келіп отыр. Мысалы Жоламан өтірік ниет деді. Просто өзім кетуім керек сол үшін. Просто анандай болып тұр да Жоламанды. Мен де қиып тұрған жоқпын Шакер мырза. Жаңағы да Жоламанды жоққа шығарып жүрсің ғой. Сол, мен де қиып тұрған жоқпын ғой, сондықтан біліп алып, білем. Жақсы. Жоқ, бұл жерде Санияның қызына ғой, былай ғой енді. Сания ыңғайсызданып тұр бірінші. Иә, Жоламанның орнын алып, бедірейіп келіп отырып алуға бір ыңғайсыздығы бар. Сосын Жоламанға былай намек тастап тұр ғой. Жоламан, бір жұмыстарым бар деп айта салшы. Сол кезде менің жарам жеңілдеу болатын еді. Болашақта біреу бетіме басса, жоқ, Жоламанның негізі өзінің жұмыстары болған. Солай сәті келіп маған орын беріп кетті деп айтқыздырғысы келіп тұр. Бірақ Жоламанның ниеті басқа сияқты. Расымен де сені жырақта жүрмесінші, жомарттықпен кетті ғой, осы ортамызда отқаны дұрыс болатын еді деп айтқан негізі редакцияға. Солай ма, Жоламан? Жоқ, Камила ханым ұялып бірдеңе істеп отқан түгі жоқ ол. Жоқ, сіздер... Бірақ сіз қызық сімесесіз... Сіздер ертең басасыздар ғой. Көңіліне тигізіңіз келмесе, бірақ мен айта салайыншы, көңіліңе тисе де тимесе де, енші шынайы ғой. Дым бір қызық емес дүние ғой, ол қалай берді саған, шынайы ниет пе, басқа ниет пе, ал шынайы ниет емес, сіз бағанада кетіп қалмайсың ғой сен бәрібір. До конца отырайын деп отырсың сен бұл жерде. Ол өзіне болашаққа андай подушка жасап жатыр да. Егер бетіне басатын болсаңдар, жо жо жоқ, ол Жоламан негізі өз жұмысымен кеткен деген сөз тұр ғой. Өштегілер біз бетіңе басамыз, кетіп қаласың ғой. Былай ғой, кеше мен эфирді ғана естідім ғой, енді оны естіп қоя салмау керек, бетпе бет сұрау керек кәдімгідей деген сияқты. Кішкене ұятым жібермей тұр, жарайды онда кетсең кете бер деп барып орнына отырып алуға. Сен ұятың жібермесе келіп тұрсың ғой уже. Не дейсің құралай, микрофонға айтсаш, күшті комментарийлер айтып жатсын, ешкім естіп жатқан жоқ оны. Ұрысып алу керек мынаны. Енді мына жерде ұят жайлы әңгіме айтпай қойшы Сания, бір апта болды кеткеніңе, қайтадан ұяты бар адам болды, рахмет, болды, келмеймін мен, табалдырығын аттамаймын деп келмейді ғой. Сен әже ұят жайлы вообще ауыз ашпай ақ қой жаным. Иә, сүмелік намазы содыра, сен де ұят туралы ештеңе айтпай ақ қой. Негізі өте бір интеллектуалық қатты, интеллектуалық жоғары әңгіме болыватыр да. Санияға обращение жасап жатырмын иә. Білмеймін, түсінбеймін бар ғой, қандай өші бар екен да, Шахмырза, Камила ханым. Мен бір бұған жамандық істедім ба, біреу бір затын ұрладым ба, иә, либо бір жолын кесіп тастадым ба, білмеймін. Өміріме ортаға шығам ба, либо мен бір сөйлеп жатам ба, әйтеуір менің бір қателігімді бетіме басады. Айсаржан, мен саған не істедім жаным ау? Мен саған не істедім? Жоқ, сен маған неге өмір тисе бересің? Өмір тисе қызық емес сен маған. Бұл жерде енді пікір. Менің іс-әрекеттерімді айтқан сөздерімді неге айтасың? Енді сен мына жерде сен үндемей құралай тарапына вообще пікірді айтпайсың. Асания саған не істеді? Асания саған сол маған да сұрақ. Ондай пасық адамдарды ұнатпаймын. Мен де пасық адамдарды ұнатпаймын құралай. Енді Айсаржанның да айтып тұрған өткенде үміткеріңе сүмелек дегеніңді соны әлі ұмыта алмай жүрді. Сол ғой. Не істеп жатыр ғой? Пожалуйста, мен ортаға шығайын, сол кезде айтсын. Пасық деген Саниямен сөйлесіп жатырмын. Келеді да менің сөзімді бөледі да, вообще не түсініп тұрған жоқмын да, логикасын түсініп тұрған жоқмын. Пасық дегеннің мағынасын түсініп тұрған жоқ. Мен вроде Санияға, Сания ортада, Саня бұл енді қыз енді Айс продакшнда отырады ғой, айтып жатырсам, келеді да менің бұл қыз деген Айс продакшн. Кім менің тұқа бермеші өзіңді тұқылмайды. Көп сөз, көп сөз, көп сөз. Былай, Сәния қазір қатысушылар қатарына қабылданатын болса, онда сен кетесің Жоламан. Қабылдадың ба сіз? Ұялсаң да, ұялмасаң да қабылдайды сияқты. Жоқ, Ақ мырза қабылдайды деп ойламаймын. Бұл жерде ешқандай пасықтық, ешқандай нәрсе жоқ. Мен шын ниетіммен айттым саған.
Өз, осы жерде жа, сен айтып отырсың ғой, қай бетімен келдің, анау мынау деп. Сол енді сендердің алдарыңда жүрсе, сендер соны түзетуге тырысыңдар. Дұрыс жолға салуға тырысыңдар. Оны анау мынау ақымақ, мынандай сондай. Шақмырза, бірақ логика көрмей атам да, ертең басқа адам шықсаш. Өй, Жоламан деген жақсы адам болады деді. Ол мұқтаж еді. Мен орнымды Жоламанға беріп, осылай күрігіне жүре береміз ба негізі? Ертең бәрібір сіздеріңіз болса, ұсыныс қалдырсаңыздар болады Жоламанға. Жоламан қабылдай ма, қабылдамай ма, өзінің еркі. Қызық екен. Бұл жерде қыз баласында всегда фора болу керек, басымдылық болу керек. Сол үшін мен Саняға орнымды беріп отырмын. Сәния, жауап. Қабылдамаймын дейсіз. Жоқ, Шахкер Мырза неге ойланып отыр деймін да? По-любому жауабы иә ғой. Енді бүгін эфирге келіп тұрғаннан кейін. Ойланып. Енді ресми түрде сұрау керекпіз, иә, дегенмен. Иә ма, жоқ па? Мен Жоламанның ұсынысын қабылдаймын, тек қалаймын, что ертең сен кесірінен Жоламан кетті деген сияқты. Ауылға ешқандай кепілдік жоқ. Біз ондайға кепілдік бере алмаймыз. Біз қай қатысушының аузын жабаламыз, мысалға, сен, так, давай, Құралай, сен енді әрі айтушы болма, енді Санияға, Диана, сен айтпа деп, біз қашан айттық үйтіп? Тіпті міне, сенің Айс Продакшн деп жүрген Айса жанның өзі Сәния келмейсің деп отыр, дұрыс қой? Қатарымызға қосылмасын, мен қарсымын деп. Олай айтпайды десең, сен 5 күннің ішінде қалай өзгердің сен, соны айта кетсең. Соншама жауап айтуға қиын болса, Сәния жоқ деп қайтадан кет деп отырмын. Енді келдім ғой, до конца отырам деп отырғандар просто. Айсана жанның жынына келіп тұрғаны енді очевидный нәрсені айтпай отырсың деп отыр. Жарты сағат уже бір сәл-пәл непонятный бір интеллектуалды мақсатты нәрсе болып отыр да. Санияның позициясын айтайыншы. Бұл жерде әдейі Жоламанға айтып отыр да, типа мен өзім басым салбыратып, мен өзім келіп тұрған жоқпын, просто мені попросили, сол үшін келіп тұрмын деп әдейі соны күтіп тұр да. Айтқан ештеңе жақпайды деймін да, өзінің кінәсін мойындап сабақ алдым, енді ондай қателік істемеймін, осы орын маған лайықты деп келіп отқаның бетінен алып неге істейсіңдер деймін да? Неге ол оған лайық емес? Неге ойдыр оның бетінен аласыңдар? Басқа қатысушы, ертең басқа қатысушы солай жаңа қателіктер жасайды, одан кейін мойындайды, сосын жылайды, и одан кейін кеттім деп кетіп қалады, сосын қайтып келеді. Солай ма сонда? Мойындама, ой, қателігін мойындадым деп айтып отыр ғой, енді Жоламанның қабыл алады ғой, бірақ соны неге сендер бетіне басып айтуларың керек? Мен айта кетейінші, ол жерде ешкімнің бетке басып айтуға құқығы жоқ, себебі Сәния Жоламанға жазған жоқ, что дай сен орныңа, мен отырайын, сен менің орныма келші деп айтқан жоқ, Жоламан өзі босатып беріп отыр. Біз оны енді білмейміз, қалай болған, не болған, факт бойынша сөйлейік және ұсыныс бар, қабылдайсың ба, жоқ па? Қабылдамасаң, жарайды, Жоламан қала берсін, сен кете бер. Мен білетін Сәния қабылдамайды деп отырсың. Қабылдамайды, ұяты бар қыз. Ұяты бар қыз емес. Шақырза. Ой, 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 текті жердің қызы емес пе, қалай қабылдайды, ұяты бар ғой. Ой, енді сол қабылдаса тексіз жердің қыз болып кете ма не? Олай емес қой. Енді Сәнияның айтып жатқанына ғой, эфир сыртында жүрдім, қатты сағындым мына жерді. Не үшін сол қателіктерді істедім деп біраз өкіндім дейді. Онда Аминаға орын бермеу керек. Аминаға орын бер. Бірақ енді айтып қойды ғой, айтылған сөз атылған оқ болғаннан кейін амалсыздан кетті ғой, жылап кетті ғой, көрдіңіздер ғой. Қатысушылар да жылаған. Сәния, уақыт жоқ, жауап. Иә, не жоқ. Андай, қабылдайын дейді, қабылдағым келіп тұр, бірақ қабылдасам мен Аминада не артықшылығым бар? Иә, сондықтан жауап. Иә. Иә, қабылдаймын. Қабылдайсың. Жарай. Жоламан, сонымен орныңды босатуға дайынсың, иә? Иә, әрине, екі жа ер жігіттің екі сөйлеген өлгені. Мен сөзімде тұрдым, бердім, айттым, орындадым. Ендіше, Жоламан, өзің келіп жаңағы орнынан тұрғызып, өз орныңа отырғызуға рұқсат берейік, және қатысушылар Жоламанмен қоштасуға сіздерге де рұқсат. Жайғассаң болады, иә. Сөзіңді айтсаң болады. Сіздерге жақын отыр. Жақынырақ кел. Құралайдың жыныстап отыр, оның үстіне кеп, менің қасым отырғызып кетті Санияны деп отқан шығарсың. Иә, жаңа айттым ғой, сөзімде тұрдым, енді орындадым. Барлық қатысушыларға ризамын, Санияның қайтып келгеніне де қуаныштымын. Сіздердің алдарыңызда күліп ойнап, жарқырап жүре берсін.
жаңа осы поискқа жазамыз ғой, бір болайық деп тиктокқа, сразу артынан Саня деген сөз есім шығады да. Енді лицосы представителі болып тұр ғой енді, айтсақ. Ол ондай қыздың кеткені енді трагедия болар енді, сол үшін қалсын. Шахмырза, бірақ мен өте бір опасный красный зонада ма жерде, Амина, Диана, Артас, Саня ма жерде құралай шайқас болып кетпей отырыңдар, е? Жатау, шайқас пен қызық қой өмірлерім. Шайқас пен қызығырақ өтеді сендерге. Өмірдің өз сонмен қызық қой деп отыр ғой. Рахмет енді, Жоламан. Әдемі? Әдемі, не дейін? Жан пида деп өзіңнің орныңды Саняға табыстадың, қадырын түсінеді деген ойдамын. Енді лицо істеп жатсың ғой, қаншалықты лицо бола алады екен енді. Оның барлығы сынақ, өзіме де қызық. Сабақ алды ма, жоқ па? Уайымдамаңыздар, құрметті көрермен, егер сабақ алмағандығы ортаға шықса, алдың күнінде, кешеде айттым. Бір емес, бірнеше қатысушымен бір мезетте қоштасу ықтималдығымыз бар. Және 90% қоштасамыз ау. Сондықтан ол тізімнің ішінде Сәния да болып қалуы мүмкін. Сәттілік, жортқанды жолың болсын. Рахмет сіздерге. Сіздермен қауышқаныма, жалпы осы кез келген қатысушымен танысқаныма, кездескеніме өте қуаныштым. Есте қаларлықтай өмірімнің сәті десек те болады. Кез келген кітапты ашқанда негізгі бөлім дейді ғой, соған да жатқызса да болады сіздермен өткізген уақыт. Рахмет, рахмет. Сіз де біз үшін, сен де біз үшін дәл сонда естелік болып қаласың. Және де егер жаңағы бүкіл дүниелеріңді реттеп, шын мәнінде болды, мен шын енді тағы да өз бағымды сынап көрем десең, онда есігіміз ашық, қашанда ресми түрде жариялайық. Иә, Жоламан мұндай шешім қабылдаса, демек әлі де бір, шынымен де бір шаруалары бар шығар. Қатты-қатты мұқтаж болса, бұл орындыққа жабысып тұрмайтын еді, иә, Санияға бермейтін еді өз орнын. Дегенмен бір мәселе болып тұрған сияқты бұл жерде. Эфир сыртындағы өмірің жарқын болсын. Сен сияқты ер азаматпен танысқаныма біз де өте қуаныштымыз. Жолың ақ болсын ең бастысы. Көп рахмет. Жоламаймен қоштасуға рұқсат. Келе ғой ортаға. Қимай дорма. Болды енді, иә. Рахмет, Жоламан. Енді қайта-қайта қоштаса бермейік. Сіздердің де қолдарыңыз алып қой. Иә. Сенімен де ресми түрде қоштастық. Жолың аман болсын. Рахмет. Ал, енді... Шақырза? Сәни. Я, қазір жауабы берілетін. Сен неге асығысың соңғы кездері айтып? Жоқ, тағы бір қатысушы бар ма деп таңғалатырды. Тағы бір емес, тағы бірнеше қатысушы бар. Сондықтан сабыр етіңіздер. Әлі де жаңалықтарымыз алда. Әуелі ревьюде 17:30-да қандай жаңалықтар бар екен, экраннан тамашалап ғой. Бүгін көретіндеріңіз. Я здесь! За эту улицу стою! Еркебұлан Тоқтар атышулы «Слово пацана» сериалының актері Никита Калагривы мен жекпе-жекке шықты. Звезда ұстап қаған, правасын кешетіп қаған. 12 сағат тоқтаусыз төбелестен соң Еркебұлан қандай ауыр жарақат алды. Денсаулығыма өте қатты зиян келіп жатырмын. А студио және The Billions музыка алпауыттары енді балалар аудиториясын қамтымақ па? Это очень такой вообще культовый проект в Киргизстане. Байғали Серкебаев А-студия тобымен жұмысын тоқтатты ма? Я сейчас также занимаюсь продюсированием одного казахстанского артиста. Сенші 91-лік әлем әке атанды. Батырхан Мәлік пен Вероника Жанғалованың тұңғыштарына кім есім қояды? Осы өзгеде жаңалықтар ревьюде 17:30-да және де Саня келді.
Негізі жаңа Айса жаңа деп жатыр ғой, ана орындық сонда біреу келу керек пе деп. Құрметті көрермен, біз ол орындықты расымен де Сәния үшін дайындаған жоқпыз. Негізі бүгін жаңа қатысушы ортамызға қосылу керек. Бірақ уақытты ескеретін болсақ, қосылу үлгермейді, сондықтан ертең көресіңдер кім екендігін. Өйткені қазір Нұрболаттың таныстығын сипаттайтын кез келді, келе ғой. Ал Нұрболат, уақытымызды үнемдеу үшін бірден Жанелді ортаға шақырайық. Келіңіз. Жанел, сізді көргеніме өте қуаныштымын. Қалыңыз қалай? Жақсы, өзіңіз саламатсыз. Бізде бәрі керемет. Сонымен енді Нұрболат бір жақсы таныстық жасап жатыр деп ойламаймын. Сіз де сондай ойдасыз. Иә. Бізде негізі вообще кездесу болған жоқ, кеше ғана болды. Жоқ, мен айта кетейін, кеше кездесу болды, оның алдында қазір бірақ ақталғандай бола ма, бірақ сонда да жобамен қоштасу жанандай мәселелер болып жатты, андай барлығы болып жатты. Мен бір жерден айтқанда ойладым, жобадан мен де кететін шығарым деген сияқты болып ойда жүрдім өзім негізі. Содан кішкене көңіл бөлмей кеткенім бар, бірақ кеше сөйлестік, кешірім сұрадым. Алда уақытта бүкіл көңілімді, назарымды Жанелге бұрамын деп уәде беремін. Сонда сен тек қана жоба төңірегінде ғана танысасың ба? Жоқ, енді сол уақытта сол нәрселермен уже мынаяқта мер өртпен әңгімем болып жатты, Сәниямен болып жатты. Дайын Жанелде кішкене ренжілу болған болатын. Сол әңгімені кім шығарды? Өзім. Менің ойымша Жанелдің осыған байланысты сұрақтары көп сияқты. Жоқ, эфирге келген күні негізі кездесуіміз керек болған. Бірақ ол күні мен босамайым деп айтты да, босай алмадым деп. Но ол кезде қатысушылармен, Саниямен бірге арбатта жүрді. Ол бірінші себеп. Екінші себеп, Меруерт, Сания үшеуінің арасында өзара махаббат пайда болды. Я бір жағына, я ана жағына шыға алмай, өзі сөйтіп жүрді да, маған көңіл бөлмей кетті. Негізі ол ренішімді мен айтқам. Қатысушылардың да, Меруерттің де, Санияның да қыз баласына деген, үміткерге деген сыйластығы жоқ екен. Не дейсіңдер? Екі есім қатармен аталды. Осы сөзді есту үшін келдім, қыз. Келесі ап күттеген нәрсе болды ғой. Еш нәрсе айта алмай отырмын. Я кешірім сұраймын. Кінәліміз ол қателіктің бәрін мойындап, қазіргі таңда мен Нұрболатпен мүлдем араласпаймын. Әлеуметтік желіде де бір-біріміз мүлдем көрмейміз. Сондықтан ешқандай уайымдамаңыз, бұл қателік болды. Менің тарапымнан қауіп жоқ дейсің ғой. Мен жақтан да мүлдем шақырды. Екеумізде де ешқандай еш нәрсе жоқ. Жоқ, просто қателік болғанмен араласпасаңыздар да уже. Бізде таныстық болып жатқан кезде машинада отырып, сіздер өзара әңгіме айтып сөйтіп жүрдіңіздер ғой енді. Иә, ол кезде сондай себептер болып қалды. Мен оны қазір қайтадан айтқым келіп жатқан жоқ, бірақ қателікті тек қыздардан емес, өзіңіздің таңдап келген жігітіңізге айтыңызшы, өтініш. Оны күнде білем, бірақ қыз баласы болып сізде кетер болмадыңыз ғой. Иә, солай болды ғой енді. Иә. А Меруерт? Меруерт. Бізде тек қана осы арада отырғаннан кейін бір-бірімізбен араласатын сыйластығымыз ғана. Айта кетейін, менің де тарапымнан қауіп жоқ. Мен өзімнің үміткерімді күтіп осы жерде отырамын. Үміткеріңізді күтіп отырсаңыз, менің типажымдағы жігіт Нұрболат деп айтасыз ба? Енді... Неге пазар, жоқ, неге пазар сұраққа тікелей жауап берген нормалды ғой? Менің типажымдағы бала деп айтылған нәрсе болған. Одан артық ештеңке болған емес. Ойбай, менің, наверное, старый, мен енді уже шалмын, я Меруерт. Соңғы сөздер Нұрболаттың аузынан шыққанда біз остановкада жүріп жатқанда, Симан сәл-пәл ұнайсың деген ауыздарын сенен шықты деді ғой. Ол типаждан артық или типаждан, менің типажымдағы деген артық сөздер ғой негізі. Жоқ, менің типажымдағы бала сырт келбетін ұнатам деген нәрсе болмады. Жоқ, сені ұнатам деген, сені қараш Меруерт, сен Нұрболат сол жерде қадап ұстады, сен үндемей қалдың. Ты не смогла ничего ответить, сол жерде Нұрболат айтқанда. Неге сол кезде айтпадың? Себебі сырт келбеті ғана деген нәрсе болған, ар жағында ішкі жан дүниесі, біз бір-бірімізге келеміз ба? Или біз ар қарай тартылыс болады деген нәрсе болған жоқ қой, сырт келбеті ғана. Меруерт, сырт келбет ұнату деген нәрсе уже бір
симпатия деген нәрсе ғол, иә, бір сезім деп алындай үлкен бір махаббат болмаса да, бір шамалы сырт келбетіне бір симпатия бар деген сөз. Нұрболатпен танысып көрсем қалай болады екен деген нәрсе болады да, ол нәрсе. Жоқ, қазір просто айтарын айтып аласыңдар да, істерін істеріп аласыңдар, неге мойындамайсыңдар? Бұлар шақмаза тірліктерін істеп алып, жазатын жазып алып, айтатын айтып алып, қызды неге постоянно кінәлайсыңдар деп отпаңдар, иә? Мен ешкімге ондай артық нәрсе жазған емеспін. Әркімнің миында. Айта салайыншы, Тілек, пожалуйста. Сөзімді аяқтап айта салайын. Осы жерде әрқайсының ойларында болатын мүсіндерің болады, иә? Мысалы, сендердің көздеріңе қараған кезде сол адам жылы тиетіндей, сол адам типаж ретінде көретіндей болады. Бірақ мен айтамын, бұл жерде айтамын, мен Нұрболатқа деген сезімім деген нәрсе емес. Сендер уже оны айналдырып алып келдіңдер де, бұл нәрсені алып келіп, қыз өзі бірінші қадам жасап атыр, қыз өзі ұнатады деген нәрсе. Менің үндемегенімді, мейірімділігімді сендер әлсіздік деп қабылдап, ешқашан ондай нәрсе келмейді. Меруерт, сендер деген сөздер көп айтылып кетті. Бұл сөзді айтып отырған сендер емес, бұл сөзді айтып отқан үміткер саған тікелей бетіңе келіп айтып жатыр. Мен танысып жүрген жігіттің алдына келіп, сен менің типажымдасың деп айту қай қызға жарасқан еді, қай заманда жарасқан еді? Меруерт деп тікелей сұрақ қойды. Қай жерінен сенің әлсіздігіңді пайдаланып отыр? Тікелей жауап бер, және шешім қандай болады? Таныстықтар жалғаса ма, жарына ма? Мен Жанель студия ортасында. Жанель, сіздің ренішіңіз 100% орынды. Толықтай сізді түсінеміз. Оның үстіне жігіт мына жерде жобадан шығып кетем ба деп қайғырып жүріп, тіпті бір көңіл де бөлмеген сияқты сізге. Енді уақытымыз тым аз болып тұр. Ары қарай бұл әңгімені тарқатайық десек, не істейміз осымен? Шешім алу керек болып тұр маған. Мен таныстық тоқтатам. Тоқтатам. Дальше жалғастырмаймын. Әрине, өте орынды. Нұрболат, келісеміз ғой? Келісеме. Осымен эфиріміз тамам. Ертең Нұрболатпен бір күрделі әңгіме айтатын сияқтымыз ғой. Ол әңгіменің ішінде Меруерт те бар. Иә, сондықтан бүгінгі эфиріміз тамам, құрметті көрермен. Ертең НТК арнасында бір болайық, 12:00-де.